Енді сен сұрап отырсың ғой, мына шырақ деген не деп? Шырақ деген мынау адамның өзі, біз өзі көбінесе қазақ халқы мынау неге ең бір мүміндік мынау қойға тәніміз. Мына біздің қуаттарымызда малға айналады. Біреуде түйелік қуат болады, біреуде жылқылық қуат болады. Солардың да иісімен байланысты, адамдар иісін қарасаң, біреуде жылқының иісі шығып тұрады аяғының өзі. Біреуден қойдың иісі шығып тұрады. Біреуден соның ең ішіндегі мына қой, ең ішіндегі мына қуатты, абай атаны бекер айттым ғой. Мына қойда қуат бар, қой жеңдер деп. Бұл ана қой деген өзі ана денесін тазарту үшін, екі қойдың еті таза болады. Сосын қой ана мына кісі дейтін шығар, ол шөптің өзін таңдап өзі жеп. Сосын енді қой жатқан жердің өзі, кезінде аталарымыз қой жатқан жерді бірден тұрғы жібереді екен де, қой сол жерге үйітті келеді. Қазір біз қазір заманда енді қарап отырсаң, біздің неғамыз сол, бұрынғы аталарымыз мынау аруақтарға ас берсін, бір құран оқысын, сондай таз жерлерге үйітіп сол жерге шақырады да. Болмайды. Біз не істейміз? Қарағанда жинау жасап қойған ресторан, не, ой, ана сырты әдемі болса, соған барамыз да, кәдімгі жалдаймыз да, міне көрдің ба, керемет ресторан, қымбат тамақ көрді, бірақ ол жерге аруақтар кіре алмай тұрады да. Мына жалған ғой. Енді ол аруақ немен болады? Мына жерде қанша дегенмен неше түрлі иістер болады. Иістер болғаннан кейін оны кіргізбейді. Аруақ иіспенен мына жарықтың болады. Сосын не істейміз біз? Осы мына шырақ дегеннің өзі сол иіске жинады аруақ. Мына нанның иісін шығару, мына өлген кезде дейді, өлген кезде мына киім тарату, иіс қой ол да, иіс тарады дейді да. Мына өлген адам иісін, киімін соның киітіне алса, сол адаммен жалғанады. Ананың өрісінен қуат алады. Ол кезде таза ма ол киім кию? Ал қазіргі адамдардың иісіне ол кию керек болмайды. Сосын жаңа киім беріп жатқан ол да дұрыс оны. Халық не болды ол? Бұрын ана үлкен кісілердің, мен ауылда болды, 90-ның үстінен шыққан кісі қайтыс болды, шабаны тәбәрік деп жыртып алып кетті, шабандарын дым қалдырмай. Сол кезде білді, ол не, ол иіс, әруақ жалғанады. Ана кісінің шапағаты болады деген. Сондықтан енді біз мына шырақ жақтың кезде мына құран оқимыз, құран арқылы мінекі мына жерде қазір жолым ана бейнеленеді, біз құранымыз арқылы жалғанады. Осы әруақтар келеді, біз оны көре алмаймыз, бірақ бізде әруақтар келеді, әрқайсысында осыдан керек біздің немізден оны үлесе алады, өзіне қуат алады. Сосын бір жағынан жалған батыр сөзге, сөз ғылым, яғни бар қуат жаратылыстың бәрі сөз басында, біз сол бастағы адам атаға берген сөзге жалғану неге? Осыны шырақ мұны қылды. Бұның кезінде біз мазақ болды, ол шырақ мұны. Бірақ мына шырақтан құдіретті нәрсе жоқ. Қандай үйде иіс болсын, не болсын, мына шырақтың алыстаған кезде ана жойып кетеді. Адам залалсыз болады да. Энергетикалық тұрғыда оны кейін дәлелдеу керек. Сосын не? Бізде қандай не дәптер арнаймыз да, жазып отырамыз. Өткен шырақта келген аталар бар. Әруақ болып келсе, аруақ болады, әруақ болады. Әлі көтерілмеген не болса, аруақ болады. Аруақ болса, амал келсе, онда ол аққа тән. Яғни аруақтың жеті қарасы болады, жеті аққа тәндігі болады. Сол кезде ата, ана болып келсе, олар әулиелік сатыға көтерілгендер. Бұл дүниенің әулиесі ме не? Ол дүниенің әулиесі бөлек. Мына кісінің өзінде әулиелік бар қазір. Қанша жаңа мылтық атып мен аңды өлтірдім деймін, бірақ айналып келгенде бұл кісінің өзінің тазалық, әулиелік бір қасиеттер бар, соның арқасында ұрпақтары жақсы мынаны өсіп-өніп жатыр деген. Әр адамда бар әулие. Бірақ енді біз сенің оның бәрі ақыретке барған кезде біздің ана әулиенің жындықтарымыздың бәрін тазаруымыз керек, неден өтуіміз керек, сол ана әулиелігіміз арқылы ғана емес, кейін өзінің ұрпақтарымыз жатып қалған. Сондықтан келген аруақтың қайсында болсын, барында бір әулиелік қуаты барлар келеді да. Яғни сол әулиелік қуат бізге жетіспейді. Адамда 99 не орында 700 чакра бар, 700-тен мысалы 700 әулиенің қуаты керек та. Соған ана біздің бүкіл жүйкемізге дем салынады. Қуат аламыз, яғни бұл бір тамақ деген сияқты. Сосын мынандай жазып қоямыз да, міне өткенде келген аталарға құран бағыштаймыз. Қазір сосын тағы міне осы шырақты аластағаннан кейін тағы жазылады. Ол келесі неде бағышталып отырады. Бұл жерге мысалы кейде пенделерден бұрын аруақтар келеді. Сенен бұрын бұның ішінде тізіліп қойыңыз, сен ата нелерінің келуін танысы. Өзің білесің де, біз білмейміз. Келгенде айтып отырады. Көбінесе көп жағдайда пенде бір жет келерден бұрын әруақ бұрын келеді да. Мынандай жағдай болды. Кәрістерде әруақпен жүреді ғой. Бір кәріс болды, осы солармен осы ата жолында жүреді. Соның өзі жолды бір бастық екен жаңағы кәріс. Соның үйіне барып құдай тамақ жасады. Сонымен құран оқын, соны қалай келдің деп сұрадым ғой сенен де. Сон аққулар айтқан ғой. Оны келген, сөйтіп ана бата берген, батаны естіген, сөйтсе ана өзі бір қыздармен жүрген ба, соған бұны айтады, дұрыс маған дейді да, дұрыс болды дейді. Жұрттың көзінше бетіме басып айттау дейді да, қазір ырза болып тұр да.
менің дейді ана жүріс жасағаным дейді жұрттың көзінше басып айт, маған сол керек еді дейді да. Дауа болды дейді, ана өзі қызған ана айтқан. Сосын дейді енді айтты енді сен Түркістанға бармасаң болмайды депті да. Айтты менің жұмысым бар, мен бара алмаймын депті да. Ол қаншама мен халық қарап отыр деп. Сосын қонды дейді, сенің ата-бабаң әр уақыт Түркістаннан күтіп тұрады деп дейді. Сөйлеп айтты дейді, сонан дейді бір күн жұмысына келіп отырдым дейді. Сосын өзіме сұрақ қойдым дейді, слушай, Володя деп. Сен мұнда отырсың, сенің ата-бабаң Түркістанда жүр. Сен қандай ақпақсың деп айттым. Иә. Сөйтіп секретарын шақырып алдым дейді. Мынау кілт мен қайда кеткенімді айтты да. Сөйтіп кетіп қалдым дейді да. Түркістанға. Түркістанға барғаннан кейін айтқан ғой енді. Үйімдегі анау тұрған нені арақтарды құрт деген ғой батамен. Иә. Сөйтсе ол басып болғасын 2000 теңгелік, 4000 теңгелік өз қымбат арақтарды алып қойған екен. Түркістаннан тұрып қаламасып тұр дейді жаңағы. Су іш жина деп. Не бұл? Ана үйдегі арақтардың бәрін бақыны лақтырып жіберіпті депті да. Ең мынау қымбат арақтар ғой, ана әйел айтады лақтырайын десем қыл дейді оны, сосын бәрін жолдастарың бәрін қабылдасын дейді де, біздің үйде тегін арақ таратып жатыр деп тараған деп, ана Володя айтты тарат деді деп бер деп айтты. Содан бәрі жетіп келді дейді машинамен, рахат дейді, жәшік жәшігін тиіп беріп жүрмін дейді да. Тегін қымбат не бар дейді, ром, виски неше түрі бар дейді да. Соның бәрін анау Түркістаннан беріп қойған ғой. Мына кәрістердің бір несі сондай, оларда бір не бар да анау қазақтың тегі ғой, бұрынғы қазақтың ғана тектілігі тұр да оларда. Енді Құран бастайды. Алладан мен деді пайғамбарын түрлерден қолдау берген әзіреті көр. Аузуннекмінішайтанрәжим бисмиллахи рахманрахим әлхамдулиллахи раббиль рахманирахим мәлики йаумиддин якнауну якнасайкра сиратал мустақим أُولَئِكَ الَّذِينَ مِرَمِنْكُمْ وَلَيْكَ أَخْمُمْ مُخْلِقٌ وَالْخُوْخُمْ شَعْقُمْ أَخْلَ إِنَّهُ الرَّحْمَنَ رَحِيمٌ اللَّهُ رَنَّهُ لَيْنَقِنْ وَاللَّهُ رَنَّهُ لَيْنَخَمْدُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنَ رَحِيمٌ قُلَهُ زُمْرَ مِنْ فَلَاخَ مِنْ جَنَّ خَلَاخَ وَمِنْ جَنَّ غَسْكِ نِزَا وَخَامَ وَمِنْ جَنَّ فَسَاتْ يَسْهِنْ رُخَانَ وَمِنْ جَنَّ خَاسَ نِزَا غَسَانَ اللهم رنم لين خن والله رنم لين خم بسم الله الرحمن الرحيم قنا وزمر من فناخ من جن مخناخ ومن جن غسك نزا وخاو ومن جن فساد تفهل وخان ومن جن خاس نزا خزان اللهم رنم لين خن والله رنم لين خم صدق الوازم سبحان ربيك رب العزة عما يصفون والسلام والحمد لله رب العالمين Тілеуат Құраннан салауат кімнің осын қазет Құрандықтарынан болған сау бір өзің ғыран шығыма амата қауадан суана жинақтан өлсең қалам. Пайғамбарларынан еншілеріне бестерінің жәнеттердің кесі Мұхамбет, пайғамбарының тау мен тасын өзенді мұсағын елеветін қақиқаттың дәуіттің жүнімен жәлдің кесі үсінімен ақиқаттың кесі ұқпарын. Оның ақыреттің кесі ұрайымыз қабы жақын жүзді жүніс пайғамбарларымыздың даналықтың кесі Исмаил Зүкәбейті Яхапан көркен сөзінің кесі Қисапан өзекілердің кесі Крем Шивасының кесі Айпар пайғам. Әли Құран Құзайыр Шығарыш Сабық Қарын Алисақ Даниел Иша Сумағыл пайғам. Құтайбынықпен Шымаремен Иранға құрсын қадырадамыздың. Мәліксің ауы бақылың мұсыр әзіретің осын сан бақыттарың бар, сан ғай жанам әзіретің құлға жақымын есім, қазір 15-6 мүтік байсал байшын бай жанам қайнысан жәнді. Осы құран әттарынан болған соғыс ортан батасымен жауапын көш атамын түкті ойтамызың. Әлі аққұрата, әнет бап, қарға бап, лашым бап, шерім бет әздер, қаз мұқынан қойлыға та, қыл жанаға тек тұрмаса та, қара қанат әлмірек ауыз. Угашата жоқ қанатта жол барсыған адам. Қарасай ата Антай бат қобланды батыр Қосай ата қалжан ақын. Барақ батыр Әбдіәзиз ба Юрагим ата Қараша шана Мариям ана қойлыбай бақсы қажыға. Қырықбай ата Ниязби ата Орманбет би ата Төлеубай ата Қазбекке Айтеке би Қажамберді батыр Әлмерек абыз. Шахан ата Абырай ата Бекет ата Есет ата Шекшек ата Данан ата Қараша шана Мәмбі ата Хамзе ана Шынғожа батыр, Жанғожа батыр, Зәңгібай Зұлқарнайын Құдыс ата, Әл-Фараби, Жембет жырау, Бұхар жырау, Сенгібай қажы, Балуан шолақ, Изімхан ата, Қасым хан, Ерденеби, Шабанбай ата, Дербісәлі батыр, Ақ ата, Мірәлі Байсын Қожа ата, Дәуітбек батыр, Бегім ана, Қара ората, Шахраш ата, Жер ана, Нұр ана, Монбай ата, Қыдырадырақ, Темір Шәуле, Иса қажы ата, Домылағына, Бәйдіру ата, Бөлдірік шешен, Мұрат Рұсқұлов ата, Қаныш ата, Абай ата,
Райымбек батыр, Хангелді батыр, Дина ана, Тана ана, Жылаған ата, Боздақ ата, Өтеген батыр, Өтеп ата, Сұранша батыр, Саурық батыр, Өтеп ата, Зеріп ана, Тектұрмас ата, Сейілхан ана, Райымбек ата, Қаныш ата, Дина ана, Күшікбай батыр, Аллайхан ата, Қарасай батыр, Алынтай батыр, Балпық би, Қабыс ата, Түктібай Түркібас ата, және аттар аттар аталмаймыз деп мен бірге Құраннан дем етіп қолын жайып тұрған бүкіл аруақтардың оқтарына осы қол жайбатқан жамағаттың жетідағы жердің жетідағы жердің жетінің ғашықтарымыздың оқтарына бағышталып жердің астында бүкіл періштелердің қабыл қабыл болардың аруақтардың және адамзаттан тараған бүкіл аруақтардың оқтарына бағыш жарамыздың Құран нұрымен нұрландырып аруақтардың жандарын жәннеттегі қойындарында иман арттарында береке бертір жігіттерінде біліп істеген білмей істеген күнәрапақат ел кемшіліктерін кешім беруге нәсіп ет төбелерінен нұр қадамдарына гүл жаудырып мүмкіндерін пырақ ұстағандан шырам алдарын пейіш арттарын кеңіз қылған нәсіп етегі ярамызда да осы қол жайып атқан жамағатын ілгері кел біліп істеген білмей істеген күнәрапақат ел кемшіліктерімізді кешім беруге нәсіп етіп Я рамыз Алла, біздерге дендерімізге саулық, дерттерімізге шипа беріп, жалашылмай жүргеннің жолына шығуға, бағышылмай жүргеннің бағына шығуға нәсіп ет. Я рамыз Алла, біздерге өліге, иман, тірге береке беріп, жасап жатқан құлшылық амалдарымызды, намаздарымызды бір өзің жаққа қабыл етуге нәсіп етіп. Я рамыз Алла, біздің көрген күндерімізден алдағы көретін күндерімізге жарық күн ата жолымызды халқымызға елдің жүрегіне бағыт етуге нәсіп етіп. Я рамыз Алла, біздердің Алла Тағала бір-бірімізді кешіргенде сен де біздерді кешірім беріп аталарымыз ақ батасына бөленуге нәсіп етіңдер. Рабина кина фидина хасана яб захрат хасана танкинна газанлар бір рахмат гархан Аллаһу акбар. А, қабыл болсын. Ал ұста енді. Ал? Ала бер. Ұста. Бір-біреуден алып жағыңдар. Қазақта мына шырағың сөнбесін деген сөз бар, осы осыдан шыққан ғой. Иә, осыдан шыққан кезінде бұның бәрі біз қазір бір неғандай көрін. А, мына жағын шығады, мына жағын. Мына жағын деген міне міне. Мына жағын. А? Аха. Теріс жағын жаптыңыз. Ол жақсы ғой, мынау шал үлкен менен жас бала бір рәуіш деген шәкәрім атамыз айтқан. Мынау бізде кезінде бала кезімізде үлкен кісілер көп көріп өттік қой. Өзі бала сияқты да үлкен кісілер. Иә. Алдағында кәдімгі ұйқылар береді, көне салады. Айтты деп. Иә, сондай бір не сияқты сөйтсек, қазір енді өзіміз сол жасқа келгенсін, қарасаң ана кейде мен немерем алда алдайтын. Алдаған біліп отырамын да, алдаған саламын. Бірақ енді керемет, мен ғұламамын дегендерге алданбайды. Құдай алдаттырмайды да. Сондықтан солай болу керек та, бір ешқандай алдай берсін. Дүкенге кейде дүкенге мен жұмсаған деймін, дүкенге барсам міндетті түрде мен алдайды да. Бүгін жақ ала саламын да. Мен оған мен ренжімеймін, ол мейлі ғой енді. Бір адам бір алдану керек қой. Соның бәрін алсын. Мына тілеп тілеп нелеріңізді шипаласаңыз, ауырған жерлеріңізді өзі сол жерге өзі дем түседі. Мына қазір мынау материалдық тұрғыда әбден қатып қалған, жүрек тасырап қалған көрінісі мынау осындай мына қуат алу, мына жалпы алу дегендерді мына ауру адам ауру врачтан шығарып бір екі айдың өмірі қалды дегенде сол әкеліп екі жылын өсіріп сол деп салады деп енді иә ондайлар көп болды енді оның бәрін айта берсек бір не да ол құдайдың ісі ғой енді менің бір күйеу балам иә сол анау врачтар көмек болмай бармаған жері жоқ үйде жатыр көмек бауыры бауырынан ол иә бауырынан мынандай жағдай болды осы бауыр туралы мен ағам бауырымен ауырып өзі туған ағам бауырымен ауырып соны естігем сонан енді ол бауыр кетіп өлек деген енді аруақтарын қала келді ғой үкім түсті енді өлу керек шынында сөйтіп енді сосын барып қоштасып қал дейді бірақ сонан кейін мен алматыдамын өзі бардым қызылордаға барып енді ағамыз алдында біраз қиындықтар көрген біраз уақыт кездеспегенбіз ғой енді иә мен енді мынау ата жолына кескен екеуміздің неміз келіспеді сөйтіп ем мен оған жаңағы ауруын сұраттым ғой алдында құраннан не дедім мынандай аппақ құрт тұр деді сол құрт жеп жатыр деді құрт бауырын жеп жатыр деді сосын өзіне бардым ғой барып өзім көздесіп отырмын қасымда тағы бір екі үш адамдар бар не болды дедім не болды осында енді бауырын құсып жатырмын деді да мен енді бітті өлемін енді маған керегі жоқ өмірің деп сосын мен айттым сен ал доктор айтып
тапқан жоқ, сен ана құрып тұр. Я дейді, аппақ не тұр дейді, соны таба алмайсың деп айтты да, деген. Бауырда аппақ бір не тұр деп. Мен енді соны мен Алла тағаланы ұқсастырып соны енді дем салайын. Мен соған келдім дедім ғой. Оң алтта мен боқтап-боқтап қуып шықты да. Мен жарайды деп кеттім. Ажуланып енді қайтайын деп атсам, сол жерде ордадағы аққымыз айтады. Аталар сені сізді қайтармай тұр дейді да. Не болды десем, 5 күн осы жерде зікір салады. Зікір салған кезде құрт өледі екен дейді да. Енді бір көшенің бойында ғой, қанша 3-4 шақырым, бірақ бір көшенің бойында. Сосын сол ордада жатып та мен 5 күн зікір салдым. Ал зікір оқып тілектер Құдайдан. Сөйтіп 5-ші күні ана көрсетті ағам түрмеден алып шығып барады екен да. Түсінде ме? Иә, түсінде. Оқтан құтқарылды. Енді түрме дозаққа түсіп көр онда. О, құтқарылды дедім. Сонан кейін екі жыл өмір сүрді ғой. Соны қанша айтқанмен бірақ түсінбеді, оны әрі қарай алып кетуге болатын еді ғой. Көрдің ба, әрі қарай намаз оқыса, құда амалын жаса, дәрет, анау мынан тыйылса, дүниеден тыйылса, әйтеуір бәрі сонымен байланысты ғой. Ол кезде жақсы болып кетер еді да, бірақ алдынша енді екі жылдан кейін тез жақында кетті ғой енді ол. Онда да сол хабар келді, әлде де мүмкіндік болса, тәубе келсе, әлде де Алла тағала уақыт береді деп еді, бірақ оған оны алыспаса барасың ба? Оған біз, біз бармаймыз оны. Оны былай, оны мына Құраннан сұратады. Құраннан әруақ не істейді? Өйткені оның үйінде үйі дұрыс емес, анаузы дұрыс емес, мынаузы дұрыс емес. Ал енді Құраннан маған барып дем сал десе барам оған. Оған енді алып кел дей ма, басқа дей ма, бұл жерден біз енді әруақтың айтқанын мына жерімізді. Айдар естідік па? Бір Құранда көр. Енді бұнде бұл жерде қалай болып отыр қазір? Қазір мысалы мына сіздің Бағдат қызыңыз ғой, Түкбаятын ашылған. Бүкіл емнің көбінің кілті Бағдатта тұр. Бірақ енді Бағдатта анау қыздың баласы жиен, ана немере, мынаны оның арасында сіз бар, қорғазымен бірте әйтеуір шабатта жүреді, кейде осы шарыққа да келмейді, әйтеуір шарыққа ғана андасында соған қонамыз. Бұны көрдің ба, енді бір Бағдаттың бір несі әйтеуір осы келгені осы Айнұр екеуі, осы мен келгеннен бері ордан ұстап тұруға көмектесіп тұр да енді. Осының өзі бір үлкен әйтпесе бүкіл сондай сұрайтын барлық қасиет Бағдатта тұр мына қызыңызда. Әр мысалы әр адамның өзінің ерекшелік қасиеті болады. Енді бұрын Алматыдағы менің шәкірттерімде анау бәйбіше солар да бар еді да, айтқанда нақты. Бірақ олар енді соған мақтан кіріп те сонымен тоқтап қалды. Енді бұларды қайттан сондай дәрежеге жеткізу ол да бір оңай емес. Бұл уақыттар жоқ. Ол деймін әйтпесе бұл кезде бүкіл Бағдаттан озатын Қазақстанда ақ болмасы еді да мынадай. Әр ой Бағдат ерекшелік болу керек. Қолдаларын алты қарды. Енді сол ғой. Енді мысалы мен келген кезде Бағдаттың терісінің бәрі қандай еді? Иә, айтып отырмын. Қазір тапта жоқ қой. Сол неден пайда болды? Осы мына сол қасиет меңгерген нұрландырған. Алла тағала дұрыс алып отыр ғой. Ол талай айтып жүр ғой. Енді солай. Соның бәріне Құдайдың хикметі ғой ол. Балаларда бәрі көрсетіп қояды бір. Иә, дұрыс. Енді осы сол енді қарама қарсылық жеңіп жатыр ғой. Ал енді ана өзі балдарға қалай не қылып жатыр әйтеуір Құдайға шүкір. Дәнияға да түсіндіру үшін кезінде батада түсті. Осындай намаз оқисың дегенде ол миынан күліп кеткен. Жиеніңіз Дәния. Оқиды ғой. Иә, сөйтті енді анау. Бірақ алым беріп қой дейді бірақ. Иә, алым беріп қой енді биыл ғой. Миыны ғой әйтеуір жақындады ғой. Сөйтіп өзі қандай қиындыққа түссе өзі айтты ғой, сенің әруақтан артық сенде қорғаушы болмайды. Сен мына амалын істейші, қамшыңды алшы деп. Сөйтіп жалынып анау өткенде құлағанда қандай болды. Израильге барамын деді, ананда барамын деді, анау ота жасатам деді. Соның өзін әйтеуір соңынан қалмай жүріп, қайта қайта келді, не қылды, жоқ қой енді соның бәрі. Тап таза, ешқандай денесіне пышақ тигізген жоқ. Анау сынақтары береді, оның бәрін кәдімгі әруақ алып тастап болды. Өздері қашып кетті анау. Қорқытып жүргендердің өздері қорқып кетті. Солай болады. Ол әрбақ құдіретті ғой, бірақ соған Құдайдың қалауына жету үшін амалын орындау керек та. Біздің шындайтымыз сол ғой, біз иманға ешкімге сенімді бере алмаймын, бірақ соған сендірем деп әбден шаршаймыз да. Ана істейші, мынаған сенші деп жалынамыз да. Құдайға сенші деп жалынамыз қазір. Ол енді сенің өзіңнің міндеті ғой, әр күнгі Құдайға сенші, саған сен Құдайға сен, мына амалды істесең көмектеседі деп. Осының өзі біздің бір жағынан бұл енді бұл заманның да бір несі ғой, мен бүкіл Құдайға шүкір айтып осында келіп жатқан адамдарға бір жаман болып жатқан жоқ. Соның өзі де Құдайға шүкір, Құдайдың беріп жатқан сол нығметі ғой. Сөйтіп бір біріне ауысады. Бірақ енді айналып келгенде бүкіл мына халықты аздырған осы біздің мына ақын жазушыларымыз. Біздің ақын жазушы, мына ғалым деген солар аздырды халықты. Себебі олар өздері Құдайды, Алла тағала оларға ерекше несібе берді.
оларға сондай бір дәреже берді, сондай несі берді де, олар сондай анау соны жақсы жүріп отырып алды, Құдайды ұмытып кетті да. Міне, Құдайды аздырған осы ел билеушілер. Енді төмендегі халық қол Құдайды ұмытпаған, Құдайға келмесе, ана ел біреу ел заңмен тиіп отыр. Бұл арамызда мұғалімдер келеді, неше түрлі келеді, орамал тартты, ол қиын. Бізге келеді, біз мен шарт қоямын. Сен жұмысыңда да орамал тартып дәретпен жүрмейтін болсаң, онда қоя алмайды деп. Ал көбісі осында бір тазаға келеді де, анау біліп қояды дейді, қайтып келмей қалады. Өйткені бәрі ана жаққа барғанда. Сосын енді осында келіп жүргендердің өзі көбісі, мысалы сіздің өзіңізде 200 жыл бар да? Бар, бар. Себебі неге? Сіз Құдайдан қорықпайсыз. Өйткені Құдайдан қорқу аз, ана сіз ана жұрт маған ана мынаша не дейді екен, а? Мен шашым тықырлап алып тастасам, бұл не болып кетті деген деп, жұрттың көз қарасынан қорқасыз. Ол Құдайдан қорыққандық емес қой ол енді. Мен оның не болды сонда ол? Сөйтіп жүріп айтады, намаз оқын дейсіз. Ол қалай сонда? Құдайдан қорқу керек те, оңаша да қорқу керек Құдай. Мен сөзімді, ойымды деп, кейде мен неше түрлі ойлар кіріп кетеді, өзім астағфырулла деп ана не қыламын. Ауызымнан шайтанның ойы. Оңаша да қорқу керек, Құдай тыңдап тұр ғой менің ойымды. Маған кірген ойды маған бейнеленіп алды. Адам өзінің ойынан да қорқу керек. Ал жұрттың ой түгі қазір қалғынан қорықпай жұрттан қорқады да, мен пәленше қалай қарайды екен мынау. Ол осы тұрған нәрсе міне, мені кедей деп айтады екен деп. Қазір мен осы кемпірдер шашыңды қой дейді, одан не істеймін? Ау. Кемпірдер шашыңды қой дейді. Енді кемпірлер шайтан ғой қазір ол кемпірлер. Қазір кемпір бар ма? Айтшы. Айтыңызшы, қазірге дұрыс кемпір бар ма? Оларға солай көрсетіп ішіндегісімен айтады ғой. Жоқ қазір. Кемпір жоқ қой қазір ондай. Кемпір жоқ қазір, қайда кемпір, міне осы. Енді дұрыс кемпір болатын міне мынау, сіздің қыздарыңыз мынау осы мінекей. Бағдат осы келіп жатқанда осы жастар, Бағдат жастар осылар кейін осы дұрыс кемпір болады. Алпыс жетпістегі кемпірлер шалбар киіп жүр ғой. Қай үйге барса солай. Шайтан ғой енді жанбай жүр. Ауылда да сол. Енді оны құртқан шалдары. Ана шалдар ол неге? Оны тағы мен сізге айтайын оның өзі. Мына еркек адам ұрық деген ол деген ол тоқтамайды. Еркек адам өзі тазалығын сақтамайтын болса, ана жас кезіндегі ана сияқты қарақуат, ұрық қарақуат та оны сол ана кемпіріне береді. Айна болсын әйтеуір кездеседі ғой. Сөйтеді де ол енді етек кір жоқ, оны жатырып жұмысын тоқтатқан, ол қортамайды ол кемпірі. Күйдеді де ана қаны қорады, не айтты, ол сонымен жынды болып шығып кетті шайтаннан. Ана шайтаннан болған жынға айналады. Қазір сондай кемпірлер сондай болған. Абырым не істеген? Сарғарын бәйбіше дейді. Әйел қырықтан асып, қайызды иректі қан тоқтай басында, ол оған кезде ана күйігін көп жақындамасқан, сосын айналайын деген саған мен онда тоқалып берген ол дұрыс. Тоқалып ұлғат берген. Ана тазартып отыр, өзін сақтыған, өзі ұзақ жасады. Қазір келінше, ана кемпірлер дейлер өздері жасын қысқартып жатыр. Еркектің ұрығын қорыта алмайды. Ол түгі жас қыздардың өзінде де ұрықты қорытатын жасынан тоқтап қалған. Еркектің ұрықтың ісі шығып тұрады қасына, мен еркенемін. Автобустың ішінде қашып кетемін, шашынан бұрын бұрқырап тұрады естерден. Осының бәрі қазірет қой, бірақ оны түсіну үшін сол тазалыққа жету керек. Өзің хайуан сияқты арам тамақ жеп жүретін болсаң, сен оның жоқ адамдықты қайдан түсінесің? Әуелі адамдыққа келу керек, сонда барып түсінесің. Оны айтқанмен, ол қалып түсінбейді, бәрі арам жеп отқаннан дейді. Бірінің тоғын, бірінің қоғын, бірінің иісін бірін жеп отыр. Осындай шарап кіріп адасталатын болса, дәріппен жүретін болса, таза иіс болады, ана арам мен ақ пен қараны ажыратады ғой. Осы жоқ қой мынаға. Осы жоғалғаннан кейін осы қоғамда ол қазір деп әзір білінеді. Кемпір деген жоқ, әжелік деген жоқ. Сарғарын бәйбіше дейтіні, әйел деген тамыр. Мына ағаштар көрсетіп жатыр қазір, қазақтың тектің ағашы деген жапырағы жоқ, бүтін түсірмейді тұр да. Сіз де қазір ағашсыз осы бүкіл әулеттің. Бірақ жапырағыңыз аз. Неге? Өйткені тамыр әлсіз. Иманды болсын кемпіріңіз ана жаққа кетті ғой. Бір сізге мысалы төрт кемпір керек. Ананың бәрі не болсын? Ол міндетті түрде төсекке жату емес, ана текке жалғану керек некеменен. Сонда сізге төрт тамырдан қуат алатын болса, сіздің балдарыңыз, немере шөберелеріңіз ертең ана ұзақ уақытқа өнім береді. Бұл ана ағаш сияқтымыз ғой. Соны көрсетіп жатыр да қазір. Ана қайыңдар дейді, сол солтпаған жапырақ бүйтіп тұрады дейді. Ал бұл неге біздің еркектеріміз тек барда әйелдік жандық қуат жоғалып кеткен. Жандық жоқ, қазір жан әлсіз. Енді қазір мен оның өзі балдарыма қарап, 40-тан кейін түсіндім де балдарыма қарап. Ана балдарымда 40-тан, мынау әйелім не қылып қой, мынау мен не қылып қой деп қарап. Енді қарасаң енді, қазір енді Алла тағала маған бір сондай бір не берген шығар, жасымнан енді көріп өнерге, білімге неге құштар болсын деп, мен балдарымда ондай жоқ. Мен балдарымды қарасам, әйел жағынан, шеше жағынан көп кетіп қалған да. Сосын байқаймын, енді сөйтіп отырсам, қарасам мына қыздың баласы жиенде тұр да менің.
Өзім кейде өзім қалағымды бас кезінде көремді, басым жайылады. Мына қарашы мына. Ана қызым баласында тұр. Енді бірақ енді өзің енді ол қызыңға жиендер болмас деймін, ол енді өзің кетті ғой енді, ол өрісін ғой. Мен өзім тегімнен пайда болады десем, қарасам ол әлі ол немереде де қашан шығатын белгісіз. Сосын не істеу керек енді? Бұл неден пайда болып тұр? Жан қуаты әзіріп кетті деген. Яғни нақашынан келген жан қуаты, сар қуат нұр жоқты, соны жинау керек. Енді Алла Тағаладан сұрадым ғой, Алла Тағала мені тек түзеуім керек маған. Маған соны жолын аш деп. Көрдің ба? Ал ол сұрадың ба, жағып маған сынақ салып қойып жіберді, алып көрді. Сосын өз әйелімді өзіме қарсы қойып қойды, ал өз балдарымды өзіме қарсы қойып қойды. Мінекі ол неге жыланмен күресесің деді, оның бәрі сол болып жатқан. Олар түсініп жатқан жоқ, қайта осы кейін барып олардың балдары айтады да, о біздің атамыз деген өйстіп бізді сөйтіп айтып кетті ғой деп. Осындай дүние жинап кетті ғой деп әулетке деп. А қазір мен сұрадым ғой балдарыма, не керек сендерге деймін де енді. Иә. Біреуіңе үй керек, біреуіңе машина керек, біреуіңе неге сол ғой дедім де. Ондай болса сол болады дедім. Мен уәдем дедім. Бірақ дедім, менің бата сұрамаңдар дедім. Ол ауыр сөз ғой. Үндемедім, менің бата сұрамаңдар дедім. Сендерге бата бермейді, батаны алсаң немерелеріңе ана немерелер алатын жа, балдарың алатын жа дедім. Бата сұрамаңдар дедім. Бірақ мен сендерге дүниемен мөлдіріп ертең үйіп қоямын дедім, ол келеді оған деп. Ол қалай үйіп қоясың? Ол оп-оңай өйткені Алла тағала қой мына жалақым алдым. Мен қазір мысалы жалақымды алатын уақыт келді. Қазір мен ештеңе мұқтаж емеспін. Мына қорды құрып қойдық, ата жолының қорын. Сол қордың өзі жұрттың қазір білетіндер мана ақша салып жатыр да, 20 мыңнан салады бұл қор. Сосын маған қатшы жаттық, сіз қатын құран бағыштаңыз дейді да. Мен осы жерде тұрып қатын құран жасам, анағым Алла тағала ана аруақтар ырза болады. Көбісіне көрсетіп жатыр. Өйткені сенің дүниең бүлікпенен қанша жұртқа берген асың, одан сен құран болмай жатыр. Сен анау балдарына тоқ бүрінген құран бағыштады деп жатыр да. Алланың берген жалақысы ғой маған. Өйткені оның Құдай өзі тазартады да оның несін. Құдай өзі тазартамын деп отыр ғой. Сол сияқты маған бұлақ бөлік Алла тағала осы мына ғылымды берді ғой. Енді бұл ғылымнан осыдан пайда бар байлық. Ертең ана байлар бәрі бата керек солар болған. Бар айналып келген осындай ата жолмен түріп еді да. Ертең солар қайда барады соның байлығы? А бірақ ол байлықтың маған не керегі бар? Аздырады. Маған керек жоқ оның байлығының. Аш отырған жоқпын мен, жаңа аш отырған жоқпын, не керегі бар маған? Маған қазір қалыпты осы сол осы мына байлықтың, рухани байлықтың көзін соған тәрбиелеу керек. Міне қазір ең қиыны осы мінеке. Әйтпесе ол ертең ол бұл істеме емес. Қазір анау Абылай хан бастан бады отырар кітапханасы бәрін кірді, маған Алла тағала көрсетіп қойды да. Одан артық не байлық керек? Енді анау Нұх пайғамбардың кемесін Арабиядан біз еркін тауып береміз. Соның бәрі енді айтқан еді, ол бұрын ұлттың байлығы ғой, соның кілті. Енді сол ертең қалған жүгірмей ме ақшамды алды солар. Міне келген аталар, аналар арыстан ба, құлқожа ахмет, яссауи, айша үйінен түктібай ата, сүйінбай ата, сарыбай ата, жамбыл ата, қайнар ата, ақбұр ата, қарабұр ата, үкежа ата, әзімерек, абыз, бопай ханым, қаныш ата, қалдис ата, қасым хан ата, есім хан ата, бәйдібек, бәйдібек ата, әбдәзиз бағаш, ибрагим ата, қарашаш ана, бірәлі бап, үйсін қожа ата, қойлық ата, зухарнан, құдыс ата, зенгібай, әнуар бибі, сенгібай қажы, ақтан қалпе, қабанбай батыр, жауғаш батыр, шыңғожа батыр, Жанғожа батыр, қоңыр әулеп, Байсұлу, Байымбай ата, Мөңке би, Майқы би ата, Төле би, Ескелді би, Балдық би, Әйді би, Қазыбек би ата, Қажымұқан ата, Зері бана, Мәмбет батыр, Майлықожа ата, Мәмбі ата, Әнет бап, Қарға бап, Лашын бап, Шабанбай ата, Қарымыс ата, Қылжан ана, Қырықбай ата, Бердіқхан ата, Нияз би ата, Жаңантөс Бахадыр, Терек тәулі, Тектұрмас батыр, Атымтай жомарт ата, Қожамберді ата, Қордай ата, Қорасан ата, Қорықты ата, Маралшан, Қыдырайлы аруа, Сүлеймен соба, Сарайшан баба, Мәскүр жүсіпова, Абай ата, Шәкәрім ата, Ырғызбай ата, Қаскелең бата, Қанағат жырау, Қазарбай жырау, Бұхар жырау, Жанпелпан ата, Шиншан ата, Сейітжан ата, Сейілхан ана, Мәриям ана, Домалақ ана, Құлсары ата, Бекқұл ата, Дадан ата, Қараша ата, Иса қажы, Сейхімбай батыр, Түркібас ата, Қарахан батыр, Дәуітбек батыр, Өтеген батыр, Өтеп батыр, Саншы батыр, Сауырық батыр, Жиенбет жырау, Айдос батыр, Нарызбай батыр, Аяқ қамыр әулі, Қойлыбай бақсы, Дүзен әулі, Домбаулы ата, Бауыр би, Мұрат ата, Сапар ата, Асан ата, Жылқайдар ата, Гүлсар ата, Райымбек батыр, Дина ана, Тана ана, Нұрғиса ата, Қастек батыр, Боздағы ата, Жылаған ата, Зерік ана, Қажырова, Ұнсай емір ана, Қобыланды батыр, Дәулеткерей ата, Махамбет батыр, Бекет ата, Езет батыр, Шекшек ата, Қамбар ата, Жошхан ата, Әжібек, Әз Жәнібек, Жақсылық ата, Бейбатша аруақ, Мейрамбай ата, Мәдина аруақ, Сағат аруақ, Данахан аруақ. Сау болсын. Сағат. Сағат ата аруақ.
Жырау емес, қашаған жырау. Қашаған жырау. Енді ал, тез оққыңы деген қолыма деп түсінбейтініз ол. Енді сол айтып тұрмын, қазір енді Алла тағала өзі береді деген сөз, ертең ана байда қаншама не болсын, ата болады, ертең аян болар, арбақ көтеріліп жатыр. Айтады, ата жолына Құран бағыттық дейді да анау. Ал ол бай деген, ол байға сеніңе сол бір 15-20 мың Құран бақсата ма, мына арбаққа арбақтың тапсырмасы мен ертең оның миллиондап ана долларын салдыртамыз әуелі қорға. Сен атаған арбағың күн керек па? Сен ана кедей сияқты емессің, сен ана байлығыңның ана үлесін саласың, ата жолына қорғасың. Енді оның не керек енді? Осы ғой Алла тағала жалақын берем деген сөз. Енді соның 5% мен ана пайғамбарымыз Мұхаммед пайғамбарымыз 5% алып отқан ғой соны. Соның 5%. Сол 5% мен жұмсауға қақым бар. Сол түскен ақшаның. Алла тағала берген сол айлығы сол.